Сәлем достар, біз сіздермен ең үлкен ортақ бөлгіш және өзара жай сандар тақырыбын қарастырғандамыз. Бізге берілген бірінші есептің шартында жай көбейткіштерге жіктелген С, Д, М, Н сандары берілген. Осы сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін табуымыз керек. Алдымен С санын қарастыратын болсақ, ол бізде 2-нің квадраты мен 3-тің квадратына 5-тің көбейтіндісіне тең. Ал Д саны 2-нің кубы мен 3 пен 7-нің көбейтіндісіне тең. Ал М саны 2 мен 3-тің кубтарының 7-ге көбейтіндісіне тең. Ал Н саны 2-нің кубына 3 пен 11-тің көбейтіндісіне көбейткенге тең. Енді осы сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін табайық. Яғни ең үлкен ортақ бөлгіш біздегі сандарымыз С, Д, М, Н. Осы сандарын табуымыз керек. Ол үшін берілген сандарды толығымен алып жазайық. Яғни С саны 2-ні өз-өзін 2 рет көбейткенге және 3-ті 2 рет көбейтіп 5-ге көбейтіндісіне тең. Ал Д саны 2-ні өз-өзіне 3 рет көбейтеміз және 3 пен 7-ні тағы көбейтеміз. Ал Д саны 2-ні өз-өзіне 3 рет және 3 санын өз-өзіне 3 рет көбейтеміз. Және 7 саны бар. Ал Н саны 2-ні өз-өзіне 3 рет және 3 пен 11-тің көбейтіндісі. Енді осыларда бәрінде ортақ қандай сан бар? Ортақ 2-нің 2-і бар, бәрінде ортақ. Және 3-тің тек 1-і ғана. Өйткені мұнда 3-тің Д санында 3 1-і ғана. Және Н санында 3 1-і ғана. Қалған сандар ортақ сан бола алмайды. Сонда бұлардың ең үлкен ортақ бөлгіші 2-нің квадраты мен 3-тің көбейтіндісіне тең. Сонда 4 3-ке көбейтсек 12 екен. Берілген сандардың ең үлкен ортақ бөлгіші 12 деген санға тең. Келесі бізде берілген есептің шартында 78, 35, 123, 205 деген сандар берілген. Осы сандардан өзара жұп болатын 2 жай сандар құрастыруымыз керек. Алдымен берілген сандарды жай көбейткіштерге жіктеп алайық. 78 саны 2-ге бөлетін болсақ, бізде қалады 39. 39 3-ке бөлсек 13. 13 тек 13-ға бөлінеді, 1 қалады. Келесі 35 саны. 35 саны ол 5-ге бөлінеді. 5-ге бөлсек 7, 7-ні 7-ге бөлсек 1. Келесі 123 саны. Ол бізде 3-ге бөлінеді, қалады 41. 41 тек 41 санына бөлінеді, мәні 1-ге тең. Келесі 205. 205 саны 5-ге бөлінеді, қалады 41. 41 тек 41-ге бөлінеді. Енді бізге осы сандардан өзара жай сан болатын жай сандар тобын құрастыруымыз керек. Яғни ең үлкен ортақ бөлгіші 1-ге тең. Сондай сандар тауып алайық. Ең үлкен ортақ бөлгіші 1-ге тең болады. Яғни көбейткіштер санының ішінде ортақ санымыз жоқ. Ол бізде 78 пен 35. 78 пен 35 саны өзара жай сандар болады. Яғни олардың ең үлкен ортақ бөлгіші 1-ге тең. Тағы да өзара жай сан болатын, ең үлкен ортақ бөлгіші 1-ге тең болатын сандарды жазайық. Яғни олардың бөлгіштері тек 1-ге тең болатын. 78 саны мен 205 саны болады. 78 саны мен 205. Олардың ең үлкен ортақ бөлгіші 1-ге тең. Тағы да қандай сандар табуға болады? Ең үлкен ортақ бөлгіші 35 пен 123 санын қарастырсақ, өйткені көбейткіштерге 5 пен 7-нің көбейтіндісі, 3 пен 41-тің көбейтіндісі. Яғни 35 пен 123 сандары өзара жай сандар бола алады. Олардың ең үлкен ортақ бөлгіші 1-ге тең. Тағы да өзара жай сандар бар ма? 205 пен 123-ті қарастыра алмаймыз. Өйткені оларда 41 саны ортақ. 205 пен 35 санында ортақ 5 саны бар. Ал біз барлық өзара жай сандар жұбын құрастыра алдық. Балалар, біз сіздермен қарастырдық ең үлкен ортақ бөлгіш және өзара жай сандар тақырыбынан алған есептердің шығару жолдарын. Келесі кездескенше сау болыңдар.